Еуроодақ рецессиядан шықты. Енді 2014 жылы дағдарысты да ауыздықтайды. Еурокомиссия төрағасы Жозе Мануэль Баррозу Страсбургте өткен Еуропарламент отырысында осылай мәлімдеді. Еуроодақтағы жағдайға байланысты баяндама жасаған Баррозудың айтуынша, одаққа мүше мемлекеттердің экономикасы түзеліп, өндіріс оңала бастаған. Дегенмен комиссия төрағасының оптимистік болжамдарына көпшілік сене қоймады. Қайта қатаң сын қалды. Депутаттар 26 миллион жұмыссыз бен үйсіз күйсіз кедейлердің мәселесі шешілмейінше еуроодақ дағдарыстың қамытынан босайды деп айту бекер десті. Бірақ Баррозу өз айтқанынан қайтпады. Еурокомиссия төрағасы ретінде соңғы жолдауын депутаттарға жолдады. Өйткені келесі жылы болатын парламенттік сайлауда бұл лауазымға өзге адам жайғасады. Мамыр айында өтетін сайлау Еуропарламент, Еурокомиссия мен Еуропалық кеңестің құрамын ғана өзгертіп қоймайды. Еуропа үшін өте маңызды сайлау болады. Өйткені халық біздің осы уақытқа дейінгі атқарған жұмыстарымызға баға береді. Сондықтан кері тартпай, Еуропаның болашағын жарқын ету жолында жұмыс істейік. Рас, өткен жетістікке қайта оралу қиын дегенмен мен 2014 жылы Еуропаның дағдарыстан шығып, одақтың одан әрі мықты дамитынына сенімдімін.